Бүгін жер шарында шаңырақ көтеріп жатқан жас жұбайлар қатары өте көп шығар. Сірә ғаламтордағы ақпараттар мен пікірлерге сүйенсек, ондағы жұрт мұны толықтай қолдап отыр. Нумерологтарда 3 рет қайталанған 12 жаңа құрылған шаңыраққа махаббат, береке, татулық алып келеді деген болжам жасаған. Бұл жас жұбайлар бүгін қалада некесін қидырып жатқан 38 жұптың бірі. Ғалымжан мен Нұрсұлу санның сиғырына сеніп күнді алдын ала әдейлеп таңдаған. Әдетте ғажайыпқа ерлерден әйелдер көбірек иланғыш болып келеді. Сондықтан күйеу жігіт Ғалымжан қалыңдығының шешімін құптапты. Жоспарладық, оны 2012 қайталанбайтын дата болған соң осы күнге белгілеп екеумізді қиюға қуаныштымыз. Ғалымжан 28 ал Нұрсұлу 21 жаста ақыл тоқтатып, отбасылық өмірге нық қадам басқан жұп. Айтып отырмын, бұрын армандап жүр, 3-12-ге, белден қалмай, 3-12-ге келіп тұр енді. Екеуміз келісіп 3-12-ні таңдадық. Жоқ, сандарға енді сенемін деп айта алмаймын, енді көбісі айтады, 3-12 жақсы деп ырымдайды ғой, қазақ ырымшыл болғасын. Сол себептен көп сене бермейміз, бірақ енді жақсы болады деп ойлаймыз, енді алда дейміз. Сәйкес сандар шеруі 2001 жылдың 1 қаңтарынан бастап бүгінге дейін 12 жыл бойы жалғасты және бүгін өз мәресіне жетті. 13-ші жыл келгенмен 13-ші айдың жоқ екені айдан анық. Тек сандарға әбден ықылас ауғандарға құлақ қағыз. 2012 жылдың 20 желтоқсанынан да іздесеңіз сәйкестік табасыз. Бұл күні де некесін қидыратын жұптар көп болуы мүмкін. Бізде неке қиюға электрондық үкімет порталы арқылы егов сайтына арыз беруге болады. Осы егов сайтына арыз беру үшін ең алдымен бізде жас жұбайлардың қолдарында электрондық кілті болу қажет, электрондық сандық кілті. Ал электрондық сандық кілті алу үшін бізде әрбір жас жұбайлар үйлерінде, кеңсе орындарында, жұмыс орындарында немесе басқа қалада жүріп те ғаламтор арқылы сайтқа кіріп, өздеріне тиесілі электрондық сандық кілтіне тапсырыс береді. Тағы бір айтарымыз, 12-сінен 13-іне қараған түні тілек тілеуге болады. Тілектердің орындалу мүмкіндігі қарапайым күндерге қарағанда жоғары деген болжамдар жасалды. Айман Болатқызы, Марат Ақажанов, Тәулік.